Баласы Жақайымға. Кім? Жақайым қайда? Отырған кім? А, Құлмағанбет, Құлмағанбет, Құлмағанбет. 10 000 теңге ақша, бір шапан. Екінші, әннің екінші баласы Қарабашақ. Төрт қара. А, үлкені мына. А, бәрібір ғой, жас болсын. Иә, енді үшінші Жаманақтың бір баласы Өріс ағайын дейді. Өріс ағайын да мына Бақытжан ағамызға беретін шығар. Иә. Менің қайнарым ғой, бер. Иә, 10 000 теңге, бір шапан. Мәке, Мәке, бері кел. Саған бес. Аталық болды ғой енді, иә? Жоқ, басқа аталықтар болса, Құрылған кезде, басқа. Әлінің алты баласының ішіндегі қара сақалы бар, қабақ, тілеу қабағы бар. Айтсаңдаршы. Иә, айтса, Барсыңдар ма? сыбағасы дайын тұр. Мен өріс. Қоңырат бар ма? Қабақ, қабақ бар ма? Қарадаш, жиын бар. Иә. Енді мына ішінде осы асқа келіп отырған үлкен ақсақалдардың ішіндегі шапан кигіземіз деп отырмыз. Аманғали ағамызға, Шалқардан келіп отырған. Аманғали аға. Барыңыз. Қайда Аманғали? Бар ғой бері. Екінші Тілеуқұл атамыздың немересі Суқанберді ұлы Абылай ағамыз Ақтөбеден келіп отырған. Қайда? Кім ол Ақтөбеден келіп отқан? Мана сөйлеу. А, иә, иә. Мына үшінші шапанға қосып 2000 теңге ақша. Иә, Аманғали ағамызға. Енді мына Шіліктіден келіп отыр 76-шы Қонысбай ағамыз отыр. Қаракесек. Иә. Шапан. Сұбханбердінің немересі дедім. Қазал, Қазалдан келіп отырған Ысқақұлы Оңғарбек ағамыз. Шапан. Мына сексеуілде атақты Шәріп молданың баласы Сауман ағамызға. Мұғалжардан келген Әділбекке. Мұғалжардан келген бауырымыз Әділбекке. Алғардан келіп отырған бауырымыз Қайыржан ағамызға. Ей, тұр, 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 тұр. Ақтүбектен келген Бақи деген Қабыл болсын. Рахмет. О, құтты болсын. Алғардан келген Нұрлан деген бауырымыз бар. Ақтан атамыздың басына тілеухана салып басшысы болған. Бір шапан. Ақтөбеден келген Әйтек аталығынан келген жаңағы сөйлеп кеткен Тураби бауырымызға шапан. Тураби. Қосамандағы ақсақалымыз Әміради деген жездеміз бар. Соған. Шапан. Осы арада Тоқтамыс деген ағамыз бар Төртқараның ішінде. Бір шапан. Осы біздің Қаракесекке құда әрі еңбек сіңіріп жүрген ұстаз. Осы заттарды мына Бар, бар ғой шапан, міне тұр шапан. Міне тұр шапан. Не тұр бұл? Енді шығайын деп жатыр. Ардана руының үлкендерінің бірі, осы сексеуілдің төрағасы Бақытжан ағамыз. Ей, салып қой өзіңе. Мана шапанның орнында дейді. Берген шапанның орнында. Шапан алып кел, шапан алып кеткен ұят болар. Сіз алып, сіз кетпейсіңіз. Рахмет, рахмет. Барынша зияпат берілді. Жиендер болса, жиен сабаға беріледі қазір. Ол енді Мықтыбай өзің енді бер.